Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге Мақпал Субайқызы және Жанбота Сәрсенбаева. Тәуелсіздік алған тұстан бері 1 миллионнан астам қандасымыз Қазақстанға қайтып келді. Бұл туралы мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев өзінің твиттердегі парақшасында жазды. Президент осыдан 28 жыл бұрын елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен шетелдегі қазақтарды елге көшіру туралы Қазақ Социалистік Республикасы үкіметінің қаулысы жарияланғанын еске салды. Тарихи құжат ата жұртқа аңсары ауған қандастарымызды отанына оралуына мүмкіндік берді. Әлемде саны 16 миллионнан астам қазақ болса, соның үштен бірі, яғни шамамен 5 миллионы шетелдерде өмір сүреді екен. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев қазақтарды ата жұртқа шақырған 27 жылдың ішінде елімізге 1 миллионнан астам қазақ көшіп келді. Дүниежүзі қазақтары қауымдастығының дерегіне сүйенсек, биылғы жылдың өзінде 10700-ден астам этникалық қазақ елге оралды. Олардың 48,5% Өзбекстаннан, 36% Қытайдан, 6,2% Моңғолиядан, 5,4% Түркменстаннан, 1,1% Ресейден және 0,5% Ираннан көшіп келді. Қазақтардың басым бөлігі Ақмола облысына, Маңғыстау, Жамбыл облысына және Нұрсұлтан, Шымкент қалаларына қоныс тепті. Келер жылдан бастап еліміздегі халық саны 2000-нан аспайтын 1338 ауылдық округке дербес бюджет енгізіледі. Алайда ел мекендерде маман тапшы, жоғары жылдамдықты интернет жоқ және мемлекеттік ақпараттық жүйелер дұрыс жұмыс істемейді. Бүгін мәжілістегі үкімет сағаты осы тақырыпқа арналды. Еске салайық, былтыр елдегі 1055 ауылға өзін-өзі басқару құқығы берілді. Кірістер мен шығыстарын реттеуге мүмкіндік алды. Дегенмен басым бөлігі ауданды қазынадан бөлінетін трансферттерге тәуелді. Жергілікті өнім өндірісі жеткілікті дәрежеде дамымаған. Енді үкімет қалған 1338 ауылды да өзін-өзі басқару жүйесіне қосуды көздеп отыр. Ал жауапты министрлік ауылдық округтермен бірлесіп, күн тәртібіндегі өзекті мәселелерді реттеуі тиіс. 2018 жылғы 1 қаңтардан бастап бюджеттің 4-ші деңгейі халық саны 2000-нан асатын 1055 ауылдық округте енгізілді. Бұл қазіргі барлық ауылдық округтердің 44%-ін құрайды. 2020 жылдан бастап қалған 1338 ауылдық округте бюджет енгізілетін болады. Жергілікті өзін-өзі басқару бюджетін қалыптастыру үшін не қажет? Бұл ел алдымен кірістерді қалыптастыру, шығыстарды бөлу, сондай-ақ коммуналдық меншікті басқару. Цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігі ақпараттық жүйелердің тұрақсыз жұмысын және техникалық іркелістерді атап көрсетті. 2018 жылғы 1 қаңтар мен 2019 жылғы 31 тамыз аралығында мемлекеттік органдардың 1000-нан астам ақпараттық жүйелерінің тоқтап тұруы тіркелді. Тағы бір проблема ақпараттық жүйелерде қамтылған мәліметтерді уақытылы жаңарту болып табылады. Осы мәселелердің шешілмеуі бюджеттің 4-ші деңгейін енгізуге кері әсерін тигізеді. Елімізде баспана мәселесін шешуге бағытталған тағы бір бағдарлама енгізіледі. Ол бағдарламалардың басты шарты қазақстандықтардың табыс деңгейі болады. Үкімет отырысында индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Бейбіт Атамқұлов осылай деп мәлімдеді. Үкімет 2020-2025 жылға арналған Нұрлы жер тұрғын үй коммуналдық даму мемлекеттік бағдарламасының жаңа жобасын мақұлдады. Оның аясында баспана қолжетімділігі сатысы енгізіледі. Отбасы мүшесі үшін бір күнкөріс минимумы 29700 теңге табысы бар кезектегі адамдарға, жетім балалар, бірінші және екінші топтағы мүгедектер, зейнеткерлер мен басқалар үшін сатып алуға болмайтын жалдамалы баспана беріледі. Бақытты отбасы бағдарламасы кезекте тұрғандарға тиесілі болып қала береді, ал 5-20-25 бағдарламасы бойынша әкімдіктің кредиттік баспанасына үміткер, әскери және мемлекеттік қызметкерлер, бюджеттік мекеме мамандары қатыса алады. 5-26 мың азаматтар, мысалы мемлекеттік қызметкерлер, бюджеттік қызметкерлер, олардың да табысы бар. Мысалы 50 мыңнан басқа да 500 мың онаны жоғары дейге, бірақ табысына байланысты пәтерді алатын болады. Көп азаматтарымыз мына жеке өзіне пәтер алғысы келеді.
жеке пәтер алғым келе ма, сіз жинақтаңыз, тұрғын үй құрылыс жинақ банкісі бар, біздің мемлекет банкісіміз сөздер арқылы мемлекет көмегін береді. Ал енді сіздің табысыңыз жоқ болса, мынандай мәселе бар. Күнкөріс деңгейі деген, жаңағы бізде ұғым бар. Күнкөріс деңгейі дегеніміз қазір 29700 теңге. Адам басына шаққанда күнкөріс деңгейі бір жаңағы деңгейінен аспайтын болса, онда сіз арендалық үйді алуға мүмкіншілігіңіз бар. Сатып алу құқығынсыз жаңағы арендалық үйлер. Өңірде азық-түлік бағасы негізсіз өссе, әкім орынбасары жауапкершілікке тартылуы тиіс. Үкімет отырысында сауда және интеграция министрі Бақыт Сұлтанов осындай ұсыныс айтты. Айтуынша, бірқатар өңірде күнделікті тұтынатын азық-түлік бағасы өскен, ал тұрақтандыру қорлары мен қоймалардың жұмысында кемшілік көп. Бұған дейін президент Қасым-Жомарт Тоқаев баға тұрақтылығына дұрыс бақылаудың жоқтығын айтып, жауаптыларды сынға алған еді. Жыл басынан бері Атырау, Павлодар, Жамбыл облыстары мен Нұр-Сұлтан қаласында әлеуметтік маңызды тауар түрлері қымбаттаған. Қызылорда, Шымкент пен Түркістанда жеміс-жидек, нан мен сиыр етіне баға белгіленген шектен асып кеткен. Үкімет басшысы Асқар Мамин бір апта ішінде бағаны тұрақтандыру бойынша қысқа және орта мерзімге арналған нақты шаралар пакетін әзірлейтін топ құруды тапсырды. Сондай-ақ құзырлы министрліктің бағаға жауапты өкілдері бірнеше өңірде әкім орынбасарлары тәртіптік жауапкершілікке тартылады. Бағаны ұстап тұру бойынша бюджеттен қомақты қаражатты сұрамайтын баламалы тетіктер де бар. Біріншіден айналым схемасы деген механизм бар. Әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлардың белгіленген баға бойынша сатудың қарсы міндеттемелері бар. Сауда желілеріне жеңілдетілген қаржы беруі іске асырылды. Ағымдағы жылы айналым схемасы 4 пилоттық аймақты іске асырылды. Нұр-Сұлтан қаласы, Қызылорда және Қостанай қалаларында бюджет облыстарында бюджет қаражаты көзделгеніне қарамастан әлі күнге дейін сауда желілерімен шарттар жасалмаған және әкімдіктермен бағаны төмендету бойынша нақты жұмыстар жүргізілмеген. Ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаев бас прокуратураның арнайы прокурорлар қызметінің бұрынғы басшысы Олеся Кексилдің не үшін тергеліп жатқанын айтты. Еліміздің бас прокуратурасына бір адам шағымданып, өзіне қатысты іс кезінде Кексилдің тергеуге жатпайтын әдісті қолданғанын айтқан. Қазіргі уақытта тергеу департаменті тарапынан жұмыстар жүргізіліп жатыр. Кексилге айып тағылған жоқ. Бұлтартпау шарасы да қолданылмады. Ол тергеу амалдарынан жасырынып жүрген жоқ. Тексеру жұмыстары жүріп жатқандықтан ол қызметкер туралы ақпараттарды жариялай алмаймыз. Келер жылдан бастап газбен жүретін көліктерді паркингке қоюға рұқсат берілмейді. Жыл соңына дейін осындай шешім қабылданбақ. Бұл туралы еліміздің төтенше жағдайлар комитетінің төрағасы Владимир Беккер мәлімдеді. Оның айтуынша, соңғы уақытта газ баллон орнатқан көліктердің жарылуы жиілеп кеткен. Мұндай көліктер қазір тұрғын үйлердің жерасты тұрақтарына да, сауда ойын-сауық орталықтарына да емін-еркін кіріп жүр. Жүргізушілердің көбі арзан бағасына қызығып, дәстүрлі отыннан газға көше бастаған. Сапасыз баллон орнатып алғанда қауіп туралы ойламайды дейді. Жалпы күн суытқалы бері автокөліктердің отқа орануы жиілеген. Тек өткен аптада ғана автокөліктердің өртенуінің 68 жағдайы тіркелді. Мы пришли к тому, что необходимо вносить соответствующие изменения. Газдан болатын қауіптің алдын алу мақсатында біз ережелердің, соның ішінде құрылыс ережелерінің талаптарына тиісті өзгерістер енгізу қажеттігін ойластырдық. Себебі газ бензинге қарағанда қауіпті. Әсіресе көлік жер асты тұрағында тұрса, қауіп ұлғая түседі. Жарылыс болған жағдайда салдары өте ауыр болады. Үлкен ғимарат қирауы мүмкін. Газ жабдығы бар автомобильдердің жер асты паркингтеріне кіруіне тыйым салу туралы ұсыныс жасап жатырмыз. Қарағанды облысында 37 мың жүргізуші көлік салығын төлемеген, олардың қарызы 866 миллион теңгеге жетті. Осыған орай мемлекеттік кірістер департаментінің мамандары жол сақшыларымен бірлесіп рейд жүргізді. Бой тасалап жүрген борышкерлерге ескерту жасады. Қазір еліміз бойынша жеке тұлғаларға рақымшылық жүріп жатыр, сондықтан қарызды желтоқсанның 31-іне дейін төлеуге болады. Негізгі берешекті өтесе өсімпұл шегерілмек. Жалпы бүгінгі күні
кенді өңірде барлығы 280 мыңнан астам көлік тіркелсе, соның 15 мыңға жуығы салықтан босатылған. Қалғандарынан мемлекет қазынасына 10 ай ішінде 2,5 миллиард теңге кіріс түскен. Бүгінгі күнде Қарағанды облысы бойынша 37 мың жеке тұлғалардың қарыз берешегі бар. 866 миллион теңгені құрайды. Жеке тұлғалардың өсімпұл берешегін шығару үшін рақымшылық өтіп атыр. Сондықтан қазіргі заманда, қазіргі күнде 31 жылдықсанға дейін төлеу керек. Егер жеке тұлғалар вақытында төлемесе көлік салығын, сол вақытында оларды сот орындаушыларға жіберіледі приказ бойынша. Елімізде екі айдан кейін салықтық рақымшылық аяқталады. Бұл науқан 1,5 миллион тұрғының берешегін кешіруге бағытталған еді. Бірақ мүмкіндікті соның ішінде 3-тен 1 ғана қолданған. Бұл туралы мемлекеттік кірістер комитетінің өкілі Дәулет Жарылғасынов мәлімдеді. Оның айтуынша, салығын уақытылы төлемей жүрген отандастарымыз 12 миллиард теңге көлеміндегі қарыздарын қайтарған екен. Нәтижесінде 2 миллиард теңге берешектері кешірілген. Науқанға алматылықтар белсенді қатысқан, ал Шығыс Қазақстан облысының тұрғындары енжарлық танытыпты. Налоговая амнистия она продолжается. Салықтық рақымшылық жыл соңына дейін жалғасады. Комитет қызметкерлері қарызын төлемей жүргендермен күресті күшейтуде. Біз жақында үлкен көлемде берешегі бар 100 адамның тізімін сайттарға жариялаған едік. Соның нәтижесінде біраз адам қарыздарынан құтылды. Мұндай әдісті енді тұрақты түрде қолданамыз. Шығыс Қазақстанда 1 миллион гектардан астам жер телімдері игерілмей жатыр. Зерттеу жүргізген мамандардың айтуынша, ондай жерлердің көпшілігі басқа аймаққа көшіп кеткен тұрғындардың иелігінде болып шығады. Қаладағы учаскелердің де іске жаратылып жатқаны шамалы. Өскемен, Семей, Риддер шаһарларында жеке тұрғын үй құрылысына берілген жер телімдерінде арам шөп басып жатыр. Бұл деректерді өңір прокурорлары мәлімдеп отыр. Құзырлы орган мәліметтеріне сай, жерге байланысты заң бұзушылықтар бойынша 60 азамат жауапқа тартылған. Олардан 15 миллион теңге жер салығы өндірілді. Соңғы 2 жылда біз мыңнан астам пайдаланбайтын жер учаскелерін анықтадық. Бұл көбінесе Тарбағатай, Улан, Жар секілді ауыл шаруашылық аудандарда орын алған. Келер жылы Ақтауды көгалдандыруға қазынадан 1 миллиард теңге бөлінетін болды. Мұнда есеп қаланың кеңейіп, жаңа шағын аудандардың пайда болуына байланысты жасалып отыр. Ағаш отырғызылып, гүл егу жұмыстарын ерте көктемде, наурыз айынан бастау көзделуде, жақын күндері тендер өткізіліп, көгалдандыру жұмыстарын жүргізетін компания анықталады. Шамамен 93 мыңдай көшет пен 15 мың шаршы метр жерге бұта отырғызылады. Сонымен қатар орталық көшелер мен аллеялар 220 мың түрлі түсті гүлдермен көмкерілмек. Теңіз жағасындағы Ақмаржан қаланы көгалдандыруға былтыр 800 миллион теңге бөлінген болатын. Биыл қаржыландыру 200 миллионға артты. Сонымен бірге біз көгалдандыру мақсатында осы қаламыздың тамшылата суару жүйесін қолға алып жатырмыз. Қазіргі таңда жобалық сметалық құжаттамалары әзірленген, мемлекеттік сараптама ұсынылуға дайын. Жобалық сметаның жалпы құны жобамен 1 миллиардтан астам. Енді жаһан жаңалықтарынан, Сирияның Идлиб провинциясына Ресейдің әскери әуе күштері әуеден соққы берді. Бұл туралы Рейтер ақпарат агенттігі хабарлайды. Шабуылдан 9 адам жан тапсырды. Олардың 5-еуі Мелаш қаласында, ал 4-еуі Сиракипте мерт болған. Шамамен 10 тұрғын түрлі жарақат алды. Одан бөлек тағы бірнеше елді мекенге әуеден шабуыл жасалған. Осыған орай жергілікті билік қаза тапқандар мен жараланғандардың саны әлі де өсуі мүмкін деп отыр. Ақштың Калифорния штатында тағы атыс болып, 4 адам қаза тауып, 6 адам жарақат алды. Бұл жолы қайғылы оқиға Фресно қаласында болды. Қаскөйлер үйге кіріп, аулада достарымен теледидар көріп отырған. Бір жанұя мен оның достарын атқылаған. Әзірге қылмысты кімдер жасағаны белгісіз, қазір тергеу жүріп жатыр. Еске сала кетейік, өткен бейсенбі күні осы штаттың Санта-Кларита қаласында Натаниэль Берхоу есімді 16 жастағы оқушы өзінің туған күні мектепке келіп адамдарды атты. Екі бала қайтыс болды. Натаниэльдің өзі басынан алған жарақатынан ауруханада көз жұмды.
Гонконгтегі ереуілі басылар емес. Осыдан бірнеше күн бұрын университет алдына жиналғандар қайта бас көтерді. Наразылар жолдағының бәрін қиратып, өртеп жіберген. Шара әдеттегідей тәртіп сақшыларымен қақтығысқа ұласты. Ереуіл белсенділерін тарату үшін полиция көз жасаурататын газ қолданды. Наразыларда қарап қалған жоқ, жағалай тас лақтырған. Бірнеше адам қамауға алынды, жарақат алғандар да бар. Естеріңізге салайық, Гонконгтегі жаппай ереуіл осы жылдың жазында басталған болатын. Толқулардың салдарынан күні бүгінге дейін 3,5 мың адам қамалды, тағы 1,5 мың тұрғын жарақат алды. 20-дан аса оппозициялық партия Тбилиси орталығында ауқымды наразылық шарасын ұйымдастырды. Шерушілер парламенттің сайлау жүйесіне қатысты конституциялық реформаны қабылдамағанына наразы. Алаңда жиналған мыңдаған адам үкіметтің отставкаға кетуін және елде мерзімнен ерте сайлау өткізуді талап етіп отыр. Елдегі барлық саяси қозғалыстар билік басындағы партияға қарсы бірігіп, наразылық шеруге шықты. 14-ші қараша күні Грузияның заң шығарушылары 2020 жылғы парламенттік сайлауды пропорционалдық жүйе бойынша өткізу мәселесін қарастырған. Биыл жазда болған наразылық шараларынан кейін үкімет осындай реформаны өткізуге уәде берген болатын. Алайда бұл түзетулер қажетті дауыс жинай алған жоқ. Осыдан кейін оппозиция мен қоғам белсенділері билік халықты алдады деп өз жақтастарын көшеге шығуға шақырды. Мен өз халқыммен бірге болуым керек деп санаймын. Осылай жастарды ынталандырамын. Өйткені олар алда болу керек. Ал біз елге тәуелсіздік әкелген ардагерлеріміз. Жастарға айтарым, Грузияны сақтап қалыңдар. Шерушілер мерзімнен ерте парламенттік сайлау өткізуді, уақытша үкімет құруды және орталық сайлау комиссиясын қайта жасақтауды талап етіп отыр. Үкімет өз уәдесін орындамай елді саяси дағдарысқа келді. Өзге партиялар мен халыққа уәде еткен реформаларды өткізген жоқ. Бұл дағдарысты шешудің жалғыз жолы елде мерзімінен ерте сайлау өткізу. Бұл жағдайды тұрақтандырып, еліміздің алға басуына мүмкіндік береді. Өкінішке қарай, үкімет жауапсыз қимыл жасап, халықпен диалогқа бармай отыр. Мұның бәрі жалғасса, бұл билік басындағы партия үшін нашар аяқталу ықтимал. Билік басындағы партия өкілдері мерзімнен ерте сайлау өткізуге негіз жоқ деп, бұл мәселе бойынша ымыраға баратын түрі жоқ. Парламент алдына полицияның қосымша бөлімдері жұмылдырылған. Ал шерушілер парламент ғимаратының қақпасына құлы біліп, күні-түні бойы оны күзетіп жатыр. Талаптары орындалмайынша райынан қайтпауға бел буған. Дәурен Ақашұлы, Юлия Тужилкина, хабар 24, Грузия, Тбилиси. Беларусьте парламенттік сайлау өтті. Ақпарат көздерінің хабарлауынша дауыс берушілердің 36% алдын ала таңдау жасау құқығын пайдаланған. Жалпы шараға дауыс беруге құқығы бар халықтың 77% қатысты. Саяси доданың нақты қорытындысы әзірге жарияланған жоқ. Белгілі болғандай депутаттыққа үміткер болып тіркелген 13 адам сайлау заңын бұзғаны үшін саяси додаға қатыса алмаған тағы 33 үміткер өз еркімен сайлаудан бас тартты. Жалпы ұлттық ассамблеяның төменгі палатасындағы 110 орынға 500-ден астам адам бақ сынады. Айта кетейік, парламенттік сайлау кезінде ел президенті Александр Лукашенко 2020 жылы өтетін президенттік сайлауға қайта үміткер ретінде қатысатынын жариялады. Дубайда 16-шы халықаралық авиациялық ғарыш көрмесі басталды. Шара қарашаның 21-не дейін жалғасатын болады. Осы жылы көрмеге жаһанның 6 елінен келген 1200 әлемді компания өзінің тың жұмыстарын ұсынып отыр. Айта кетейік, дәстүрге айналған әуе салоны 1989 жылдан бастап Біріккен Араб Әмірліктер үкіметінің Дубай әмірлігінің азаматтық авиациясының қорғаныс министрлігінің жәрдемімен өткізіп келеді. Сонымен қатар бұл шара әлемнің ең ірі әуе шоуларының бестігіне кіреді. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.